Нурлан Орынбасаров, Баян Нурмышева. Хош келдіңіздер. Хош көрдік. Қайырлы таң. Жақсы болсын. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, бәрі керемет. Көңіл күй қалай? Күшті. Көңіл күй күшті, керемет. Жалпы енді әншілердің барлығы дерлік қазіргі жағдайға байланысты біздің шығармашылығымызда ешқандай жаңалық болып жатқан жоқ деген уәж айтады. Дегенмен болашаққа ақырындап жоспар құрып, шығармашылықтарыңызды қалай дамытамыз ары қарай деген ақылдасу кеңесі болып тұратын шығар. Сіздердің отбасыларыңызда не жаңалық күтеміз Ерлан Орынбасаровтан және Баян Нұрмышевадан? Енді қоғам жалпы онлайн деген ұғымға сол жұмысқа өте бейімделіп үйреніп жатыр. Сол сияқты бізде барлық жоспарларымызды сол желі арқылы насихаттасақ, мысалы үшін YouTube желісі бар болмаса, Instagram деген сияқты. Өзіміздің Ерлан мен Баян деген YouTube арнамызды бұрындары ашқанбыз, бірақ бар ойымыз, жоспарымыз сол YouTube арнамызды кішкене күш салып, соны дамытсақ, және сол арқылы өзіміздің әндерімізді, бейнебаяндарымызды халыққа жеткізсек деген мақсатта жұмыс жасап жүрміз. Одан бөлек контент ұсынасыздар ма? Одан бөлек контент сол көпшілік жасап жүрген сол Instagram. Жақында Баян TikTok ашты десем. Енді жалпы ол жерде TikTok-тың бір жақсы жері өзіміздің әнімізді көбірек насихаттау үшін сол желіге де тіркелдік. Енді бізде сол балашағамен жарысып, онлайн сабақ болса, біз әйтеуір сол онлайн өнер, онлайн жұмыс насихаттау. Бірақ дегенмен әрине ол кез келген адамға, мысалы үшін Баян гитарамен ән айтады, домбырамен ән айтады. Енді оны ондай жаңағы қалай ондай жақсы нәрсені мен үйде көріп тыңдап жүрмін, бірақ оны әрине көрермен оны тірідей жанды дауыста көзімен көріп тыңдағанға не жетсін. TikTok деген дүниеде енді негізінен қысқа-қысқа билер ғой, менің білуімше. Ирина, солай ма? Енді жастар жақсы біледі ғой оны. Сіздер енді ән айтып қана қоймай, осы негізгі TikTok-тың бағытына да үлес қосасыздар ма? Жалпы бимен Ерлан мен Баян. Енді бізде ол жерде басты мақсатымыз өз әнімізді насихаттау. Ал ол шеңберден бір аса қатты шығып жатқан жоқпыз. Оның жолдары да әртүрлі ғой. Жолдары әртүрлі, әрине оны бір би қойып, әрине сол өзіңнің әніңе бір би қойып соны насихаттау. Болашақта барлығы карантин бітіп, мынау елдің барлығы концертке барып жатса, сол әндегі биді сол көрермендер орындарынан тұрып бірге қайталап жатса қандай ғажап. Керемет. Әрине, мысалы көрермен мен әнді қосылып айтатын болсам, қазір TikTok-тан кейін әнді қосылып және бимен бірге қосылып айтуға болады. Қазір дайындық жүріп жатқан шығар үйде. Кім үйде хореограф? Мен мүлдем билей алмаймын. Бізде Баян жақсы билейді негізі. Жақсы билеймін демеймін, бірақ енді ел қатарлы ғой. Бізге беймәлім тағы қандай өнерлеріңіз бар? Көпшілік білмейді. Негізі мысалы Ерланның маған ұнайтын қасиеті ол көптеген мына қазіргі жаңадан келіп жатқан дүниелерді зерттеп, өзі соны тез соған ыңғайланып үйреніп ала алады. Заманауи дүниелер, жаңағы айтып отырған бар. Әдемі видео түсіру, әдемі видео түсіру, монтаждау, бояу, оны енді қырсырлары көп, YouTube-тың да, Instagram-ның да соның барлығын зерттеп, тез қабылдап, соны үйреніп алады. Соған бейім адам. Ал мен болсам, ол жағынан мысалы ақсаймын. Сіз енді музыка жағынан көбірек ақыл кеңес айтатын сияқтысыз, иә? Бір-бірлеріңізді толықтырып жүрсіздер ғой, демек. Жалпы Баян Нұрмышева, енді бүгін гитараңызды алып келдіңіз ғой, Баян ханым. Баян Нұрмышева бұрынырақта Ерланмен бас қосқанға дейін гитарада халық әндерін шырқап, көпшіліктің ерекше ықыласына бөленген болатынсыз. Кейін енді екеуіңіз дуэт боп отбасылы болғаннан кейін жалпы Баян Нұрмышеваның осы халық әндерімен, гитарамен ән шырқауына мүмкіндік азайып қалған сияқты. Ерлан Баянды көбірек эстрадаға қарай бұрып жіберді деген пікірлер де бар тыңдармандарыңыздың арасында. Осыған не дейсіздер? Жоқ, негізі қайта мысалға біздің Instagram парақшада Ерлан көбірек маған домбырамен ән айтқызады, гитарамен ән айтқызады. Мысалы мен Instagram парақшама кірсеңіздер, Ерлан екеуміздің бірге айтқан әндеріміз өте аз. Енді былай тек қана әнді насихаттау үшін болмаса, екеуміз үйде отырып орындаған әндер өте аз. Сырт көзге солай көрінуі мүмкін, жаңағыдай мен тосқауыл қойып бәлкім халық әндерін айтқызбай қойған шығармын деген сияқты. Бірақ бұл жерден барлығын халық өзі шешеді ғой. Халық
нені сұрайды, әнші соны береді. Мысал үшін, кез келген адамды жұлдыз қылатын халық, оны өшіретінде сөндіретінде халық. Сондықтан енді бұл жалпы сол бір адамға байланысты емес. Қасындағы адам, мысал үшін баян, қасындағы адам ол нені сұрап жатыр халық, біз соған қарай көмекші болып әрекет жасауымыз керек. Көп жағдайда бұлай шақырады. Баян, мен бір кеп ән айту керек еді деген сияқты бір әңгімелер болады. Ол жерге барған кезінде дуэтпен айтпайтын ба едіңіздер, біз дуэтпен деп едік қой деген сияқты бір уәждерін айтады. Болмаса, мені шақырды екен деп өзім барсам, мен баянмен бірге дуэт айтады деп ойлап едім деген сияқты тағы да бір сондай. Сондықтан біз әрқашан бірге жүреміз. Былай айтқанда универсальный емес. Халық ән десе, баян халық әні айтылады. Жеке десе жеке, дуэт десе дуэт, сондықтан. Баян жаңа сөзінде айтып отыр, маған гитарамен ән айтқызады, домбырамен ән айтқызады, сосын инстаграмға саламыз деп. Демек, сіздерде белгілі бір медиа жоспар бар ма? Аптасына осынша рет жариялау керек деген сияқты. Енді жоспар ол болу керек жалпы. Оны мен енді Баянның өзінің контенті болғаннан кейін, қолында инстаграм парақшасы болғаннан кейін мен оған айтамын. Бұны мен негізі жалпы адамдар, кәдімгідей кейбір кісілер офис жалдап, кәдімгі менеджер, администратор алып, бұмен жұмыс жасайды. Бұл да үлкен бір сондай маркетинг саласындағы бір сондай бір бренд ретінде қалыптастырады. Мен соны айтамын, бұмен жұмыс жасау керек, яғни аккаунттың ахуатын ұстап тұру керек, деген сияқты рейтингін көтеріп тұру керек деген сияқты. Сол сияқты жоспарлар жасаймыз. Бірақ кей уақытта оған да қол тимей қалып жатады, әсіресе баяның өйткені үйдің тіршілігі бар, балашаға бар деген сияқты. Сондықтан ыңғай келгенше жасап жатырмыз. Енді осы орайда біздің Таңшолпанның көрермендері студиямызда гитара тұрғаннан кейін, Баян Нұрмышева гитарамен ән салу жайында сөз қозғап отырғаннан кейін ән тарту етсеңіз, қандай ән шырқап бересіз? Негізі бір шумақ, бір қайырмамен тоқтаймыз ба деп ойлағанбыз, бірақ еншімізде уақыт жеткілікті, сондықтан толықтай бір әнді орындап берсеңіз. Негізі бір қазақтың бір жақсы көретін менің ақындарымның бірі марқұм Сағи Жиенбаев ағамыздың сөзіне жазылған ән «Бір жұлдыз» деп аталады. Баян Нұрмышеваның әні. Сағи Жиенбаев өлеңінің авторы. Әннің авторы Баян Нұрмышева. Керемет. Бала кезден үлкендерден есіткен, бәрі-бәрі болады деп несіптен, Құдай қосқан қосағының өзі де маңдайыңа жазылған деп бесіктен. Білмесем де, көрмесем де гүл жүзін, тағдыр маған қиған шығар ризығын, әуел баста маңдайыма жазылған, сен боларсың, сен боларсың жұлдызым. Енді саған өзі келеді ырыспақ, ақ сәулесін шашамын мен облыста. Адам болып неге жүрем жер басып, бір жұлдызды жаға алмасам дұрыстан. Адам болып неге жүрем жер басып, бір жұлдызды жаға алмасам дұрыстан. Керемет, қандай әсерлі әдемі ән. Негізі эстрадамен бұл әнді сіздің орындауыңызда тыңдап жүрміз ғой. Гитарамен тыңдаған мүлдем басқаша екен. Бұл негізі енді түп нұсқасы деп айтса болады ғой, шыққан кезіндегі үлгісі. Бірақ соңғы кезде осы әнді біз Ерлан екеумізде дуэт қып
жазған болатын біз. Оны енді біздің YouTube арнамыздан тыңдаса болады. Қазір YouTube арнада қанша оқырман бар? 9 мыңнан асып, 10 мыңға жуықтап қалды ғой деймін. Себебі біз осы... Енді ғана қолға алып жатырсыз. Қолға алып, сонымен белсенді жұмыс жасап жатырмыз. Оқырмандарыңыз көбейе берсін, біз тілектеспіз. Енді бір ойынның орайын келтірсек деп отырмыз. Біздің шығармашылық ұжым, Ирина екеуіміз арнайы мына маска дейміз бе, қалай атайды өзі негізі? Көзілдіріктің орнына киілетін, негізі ұйықтағанда киіп жататын дүние ғой. Соны сіздерге ұсынсақ, қазір кисеңіздер, одан кейін белгілі бір сұрақтарды қоямыз. Оған бірақ үнсіз жауап бересіз. Не өзіңізді көрсетесіз, не жұбайыңызды көрсетесіз. Ойынның шарты түсінікті ғой, мен түсіндіре алдым ба? Тамаша. Өзіміз жұмайық па? Өз бір-біріңізді көрмеуіңіз керек. Жақсы. Дайынсыздар ғой? Дайын сияқтыңыз. Онда бастаймыз. Біз сұрақ қоямыз, сіз жауабын көрсететін боласыз, е? Жақсы, кеттік. Ал бірінші сұрақ? Кім бастайды? Ал кеттік ендеше. Кім ақылды? Кім пысық? Тамаша. Бір-бірін ұстап жатыр әзірше. Балаларды кім көбірек еркелетеді? Балалардың сабағын кім қаратады? Әзірге білмеймін. Азық түлікке кім барады? Кім көп шай ішеді? Кім көп ақыл айтады? Кім көп ән айтады? Үйде. Кім көп ұрсысады? Ерлан, кім көп ұрсысады? Жауап бермей жатыр Ерлан. Кім көп ренжиді? Кім көп тамақ ішеді? Мен шығар. Кім көп ұйықтайды? Мен. Кім көп оянады? Кім ерте оянады? Кім жұлдыз? Баянсыз жауап бермейсіз бе не? Біліп отыр ғой кім екенін көрсеткізген. Өзімді көрсетсем я құлап отыр ғой. Әлеуметтік желілерде кім көп отырады? Кім көп суретке түседі? Кім көп сөйлейді? Кім көп қалжыңдайды? Кім жиі ренжиді? Біз бір-бірімізге ренжімейміз деген сыңай танытып отыр ғой қонақтарымыз. Жақсы, шеше берсеңіздер болады. Біраз сұрақтарға келгенде бір-бірлеріңізді нұсқадыңыздар. Бұл енді отбасындағы ерекше үйлесімділіктің белгісі деп ойлаймын өз басым. Рахмет. Осындай үйлеріңізде, отбасыларыңызда ойын ойнау, белгілі бір уақытта жиналу деген сияқты дәстүрлер қалыптасқан ба? Мерекелерді атап өту мүмкін? Мерекелерді атап өту дәстүрге қалыптасқан, бірақ енді ойын түрлерін олай аса ойнамаймыз. Табиғатқа шығу деген сияқты. Табиғатқа шығу бар, иә. Жалпы Ерлан Орынбасаров жалғыз аққу әнмен ең алғаш өзінің тыңдармандарына танылғанға дейін түрлі салада еңбек етті деген мәліметті естіп білдік. Жалпы біраз уақытын енді әртүрлі салаларға арнаған екен. Қандай салаларда еңбек еттіңіз, ерекесіз? Осы өткен шаққа бір саяхат жасап кетейікші, осы орайда бір. Енді ол қалай айтсам бір мамандық деп айта алмаймын. Студент кезіндегі жұмыстардың барлығы ол былай айтқанда уақытша жұмыстар көп қой. Сондай сияқты қазіргі студент балалар жасап жүрген түрлі-түрлі жұмыстарды жасадық. Мейрамханаларда күзетшіде болған кез болды. Одан бөлек қалай айтсам қалай анау бір ақша жинайтын бір болады ғой, бір базарларда бір ондай болады ғой, бір ақша жинайтын. Қалай дұрыс айтқан ыңғайлы екенін түсінбей тұрмын, бірақтан сондай да жұмыс жасаған. Енді түрлі-түрлі жұмыстар болды. Негізгі мамандығыңызды әнші емес екенін атап өтуіміз керек. Негізгі мамандығым негізі инженермін. Одан кейінгі мамандығым қазір АХБК деген сондай бір промышленность болған, бірақ оны қазір алып тастап орнына басқа сауда орталығын салып тастады. Сол жерде де жұмыс жасап көрген. Бірақ мен үшінші курстан бастап ән айта бастадым. Яғни сол жалғыз аққу әнімен
түрлі жерге шақыртуларға барып жүрдім. Бірақ сол кезде мен түсіндім. Өзімнің ол бастан таңдаған мамандығым ол емес екенін. Бірақ дегенмен мен әнші болғым келген басында. Жан жақты екеніңізді бірақ сол кезден бері көрсетіп келе жатыр екенсіз ғой. Бүгінде тек қана әнші емес, оператор, монтажер, барлық саланы өз атқарып келе жатқан Ерлан Орынбасаров. Ал Баян Нұрмышева болса, өнерге адал, иә? Осы өнер саласында білім алдыңыз, осы кезге дейін еңбек етіп келе жатырсыз. Жалпы өнер демекші, мен мынандай бір пікір естуім бар, Баян ханым. Жігіттердің арасынан, әнші ағаларымыздың арасынан нағыз жүрекпен сезіммен айтатын әнші ол Мейрамбек Беспаев деген пікір қалыптасқан ғой. Ал әнші қыздардың ішінде ол Баян Нұрмышева дейді. Ой, рахмет. Осыған негізі осыны мен өзімде жиі естейм. Енді өзімнің әріптестерімнің арасында солай айтып жатады. Енді Мейрамбек ағамыз сияқты жүректі әнші болсақ, ол керемет қой. Жалпы дауысты күту, баптау әнші үшін қашанда маңызды дүние екенін белгілі. Сіздерде бұған бір арнайы бір жаттығулар бар ма? Үнемі дауысты бабында ұстау үшін? Иә, енді арнайы жаңағы распевка деп айтып жатады ғой, дауысты күнделікті бабында ұстау. Сондай жаттығуларды енді үйде бізде жасаймыз. Енді дауысты күту, дене бітімін, бет терісін күту деген сияқты түрлі процедуралар бар ғой қазір. Сіздің бір ережелеріңіз бар ма? Алтыдан кейін тамақ ішпеу деген сияқты, көбірек су ішу. Тағы да қандай ұстанымдарыңыз бар? Енді бір тұрақты ұстаным ол азанда ұйқыдан тұрғаннан кейін міндетті түрде сәл ыстықта су ішу. Салқын емес ыстықта су ішу. Және енді қан айналымың жақсы, денсаулығың үшін йогамен айналысу. Ерлан атсалса ма бұған? Мен енді кейде арасында кетіп қалады. Көңіл күйіне қараймын, кейде бір жақсы бір сол бірге йога жасайды ау деген кезде бір қолқа салатыным бар, сондай кезде қосылады. Кей кезде енді жаңа айтып отыр ғой, көп жұмысты байқасаңыздар Ерлан өзі атқарады. Мысалы таңғы азанғы 5-6-ға дейін компьютердің алдында жұмыс жасап отырады. Сосын білмеймін, бір ұйықтағанын кей кезде көрмей қаламын. Азанда бізден бұрын тұрып алып бізді оятып жүреді. Сондай сәттерін енді кейде уақыты болмай қалған кезде мен өзім жасай беремін. Сұхбатқа берілген уақытымыз ақырында өзінің соңына таяп келе жатыр екен. Әдемі әңгімелеріңіз үшін, жаңағы керемет әндеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Әрдайым осындай үлгілі, өнегелі, жарасымды жұп болып жүре беріңіздер. Көрерменге таңғы лебіздеріңіз болса, одан кейін сіздердің әндеріңізді тыңдаймыз. Қысқа нұсқа. Құрметті қазақстандықтар, отбасыларыңызға тек қана береке, шаттық. Әрбір қазағымыздың отбасына тек қана жақсылық болсын. Еліміздегі болып жатқан індеттен аман есен толығымен айығып, баяғы бақытты баянды өмірімізге оралайық, жақсылықта бас қосайық. Айтқаныңыз келсін. Көп рахмет, қымбатты көрермен. Ал Таңшолпан бағдарламасына берілген эфир уақыты да өз мәресіне жетті. Біз көрермендерімізді жақсы көреміз. Әр таңдарыңыз нұрлы болсын. Еліміздің шаңырағы әрқашан биік әрі берік болғай. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Бағдарламамызды Ерлан мен Баянның орындауындағы әнмен қорытындылаймыз. Мархабат, сахна сіздердікі. Ерлан Орынбасаров, Баян Нұрмышева сіздер үшін ән салады. Қабыл алыңыздар.